Ассалаумағалейкум, құрметті ағайындар. Өздеріңіз білесіздер, Құдайға шүкір, бүгін Ұзынағаш жақтан тағы бір откорм ашып, тағы бір осындай бойня ашып отырған себебіміз бар. Қуанышты күн, сіздермен бөлісе өтейін. Бүгін түскі 12-де түсірген мынау өзіміздің таудан 2,5 жасар таналарымыз, соны сойып жатырмыз. Бір емес, екі бас сойып жатырмыз. Аллаға мында бір шүкір. Сіздерге айта кетейін сол, осы мынау бір жілігімізде 25 килограммдай шамасында шығады. Бағасы 2350 теңге. Жеткізуіміз Алматы қаласы бойынша және Қарасай ауданы бойынша тегін. Хабарласып тұрыңыздар, нағыз сапалы ет жесеңіздер, міне осы жерде еті деген өте дәмді, тез піседі, өте жұмсақ. Әр қазағым үйінде ет үзілмесін, ағайын. Сау саламат болғанша.